Алматыдағы байқуатты үйлердің бірі, тұрғындар мұнда шатыр тесіктеп шырылдап отыр. Қаһарын сүйретіп қыс келгенде пәтерлерді су басу қаупі былай тұрсын, 9 қабатты үйде жедел саты істен шығып қалған екен. Жедел сатыға мұндағы жұрт жаңбыр мен қарлы ауа райы кезінде мүлде жоламайды. Өйткені шатырдағы су тура осы жерге келіп құяды екен. Содан ол орта жолда қирап қала ма деп қорқады жұрт. Жалпы Жандосов көшесіндегі тұрғындардың осыдан басқа да мәселелері шаш етектен. Айтуларынша 1980 жылдары салынған үйдің негізі сапасы жақсы, тек 12 жылдан бері күрделі жөндеу көрмей қирап жатқан көрінеді. Тұрғындар өз қалтамыздан тұрғын үйді жамаудан әбден шаршадық деп отыр. Өйткені одан да іс өнбепті. Вот видите, в каком состоянии. Если идет дождь, у нас даже там ничего не сделано, протекает все. И здесь все течет, все рушится. Куда деньги уходят с нашего дома, никто не знает. Біздің пәтерелері кооперативінің ешқандай пайдасы жоқ, қайта зияны көп деп ойлаймын. Ай сайын төлеген ақшамызды далаға шашып жүр. Осы уақытқа дейін соттасып та келе жатырмыз. Өйткені ол басқа пик төрайым таңдауға жол бермей келеді. Бұл бірінші жыл емес, нәтиже мүлдем жоқ. Үйіміз қирап жатыр. Тұрғын үйдің ішінде қабырғалары үгітіліп, баспалдақтары сына бастаған. Әбден ескірген үйде төрайымның өзі де тұратын болып шықты. Тек біздің келгенімізді біліп, есігін ашпады. Бұл үйдегі 280 тұрғын басқа пәтер иелері кооперативін таңдап қойған. Тек бұрынғысы тиісті құжаттарды бермей бастарын қатырып жүр екен. Ал жаңа төрайым бәрін бірден жасауға мүмкіндігім жоқ деп отыр. Өйткені қорда 70 миллион теңгеден астам қаржыдан тыйым да қалмапты. Инженерный сети, жаңа жылу инженер трассалары, сонан кейін кровлялары, шатырлары нашар, лифттары нашар. Оның қаражаты жоқ бұл үйдің. Оның бәрін бір сапаға келтіріп жасату үшін бізге үлкен қаражат керек. Қазір мына модернизация бойынша сөйлесіп жатырмыз халықпен. Модернизация арқылы капитальный ремонт кровли жасатайық, болмаса замен лифтов жасатайық. Лифті жасамай тұрып бізге алдымен төбемізден су ақпау үшін шатырларын жасату керек. Бума-бума қағыздарын құшақтаған халық төрайыммен соңына дейін соттаспақ. Келесі отырыс ертеңге белгіленіпті. Ал бүгін олар Бостандық ауданының әкімінің қабылдауына барып, мәселеге көмек көрсетуін сұраймыз деп отыр. Жадыра Омаржан, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.